2025 жылға дейін латын графикасына кезеңмен көші өте оңтайлы шешім. Елбасының қазақ тілі әліпбиін кириллицадан латын графикасына көшіру туралы жарлыққа қол қойғаны қоғамда қызу талқыланып жатыр. Сарапшылар, ғалымдар мен депутаттар латын әліпбиін енгізу арқылы еліміз дамудың жаңа сатысына көтеріледі деген пікірде. Бұл біздің жас мемлекетіміз үшін тағдыр шешті мәселелердің бірі. Үлкен реформа, сол халқымызды осы жаңа әліпбиімізбен құттықтаймын. Бәрі де ойдағыдай болады деп сенемін. Әлеммен тілдесу үшін, үндесу үшін, бірлесу үшін басқа көршілес туысқан бауыр мемлекеттердің барлық қадамына қарап отырып, сұрыптап отырып жасалған дүние деп ойлаймын. Тек қана ғалымдар ғана емес, елдің болашағы үшін алаңдап отқан қарапайым халықпен бірге санасып, соның бәрін саралап, дүниеге келіп отырған жағдай деп айтуға болады.